Татарстан Яңы ғасыр каналында турыдан тұр эфирді тойону нұқтас тапшыру. Есәнісіз. 12 апрель космонавтика күні. Жихангерлар инициатив түркімі оны ресми ел күні етіп белгілерге тәғдім етелер. Хәм олардың жетекшесі Халил әфенді бүгін біздің студиямызда. Есәнімсіз, Халил әфенді, сізге сұрау берес келе. Біріншіден, әлігі түркімні нәрсе бірлештіре? Есәнімсіз. Шыннан да, біздің түркім өзінің үшін 2011 елні башлап жіберді. Біз аны өзіміздің ішіне бейлеп жібердік. Юрий Алексеевич Гагариннің ұшуына 50 жыл ұзғаштын уақыт. Бұл түркімнің, біздің түркімнің түп мағынасы шушы біздің елде космик юнәлішті ішілеген ішілеріні пропагандалау, шушыны халыққа жеткіру, балаларға жеткіру, жаңа буынға жеткіру. Шынки өзіңіз білесіз, советлар шырында біздің ел космик юнәлішін ашып жіберген еді, дүнияға кішілікке бөле кеткен еді. Міне Гагарин өзінің шуы білен ол цивилизацион шушындай ашыш ясады. Хәм қызғанышқа қоршы 90-шы елларда біздің бұй өнәлішті ішләріміз жемірілді деп әйтсәк та бола. Міне шыннан соңғы елларда қазір көтеріліп келе біздің бұй өнәліш. Шыңа көрі біз өзімізше енді міне шушы дәулет структураларығына түгіл, біз шушы жәмғиятта, міне шушы... Иштимағы ұйышма. Иштимағы ұйышма. Хәм міне шушы Хәм шыннан да біз 12 апреліні біздің календарда ол қара күн боларға тиеш түгіл, ол қызыл күн боларға тиеш. Біз аны зорлап өзіміздің елімізде оздырырға тиеш. Истәлік күні ғана боларға тиеш түгіл ол. Истәлік күні бола ала ол нендедір Гондурасы үшін әйтек анда. Бәлкі Америка Құрама Штаттарына да истәлік күні болар ол. Біліп тұрсыңдар біздің шушындай бейрам екенін. Ә біздің елде ол шыннан да ұлы бір зор бәйрем болырға тиеш. 9 май кебек ол бүйік жиңу бәйрәмі. Ашыш күні, ей ме? Айдагіз әлі видеозыма қорап, ұзыйғанар дауам етірбіз. Хайырлы кеш, құрметлі тамашашылар, студиядағы жиылған қонақтар. Сізді барлығыңызды бүгінгі зор бәйрем, космонавтар күні білен тәбірік етем. Татарлар, татарстандар, космосқа космонавтлар жіберу юнәлішінде көп күні қызмет кіріпті. Сіз ол тұрда бүгін сөз алып барашақсыз. Тек мен әлі космоста татар космонавты болған жоқ. Шират қазір татарларда. Мен шушы күні космонавтлар күнін, космос күнін зор біздің елде бейрем еттіріп таңылғанын құплар едім, шынки аңды бейрем болса, ол тағын да ешлеріні, бағаларыны, мұнай шушы техника, авиация, астрономия, космонавтика темаларын үйренуге тағын да көбірек тартыр еді, хәм бізнің білімлеріні артыр еді, хәм зор тәргеш болар еді шушы юнәлішті олға баруға. Демек, дәулет думысы депутаты да құплағаш, демек, үміт бар, Халил әфенді, шылай бет. Өзі де, Марат абай, өзі де Ирак кіші түгіл, ол авиационный институт бітірген кіші, хам ғымен құплап тұрушы кіші, мұнда инициативаларын үші, күр онды кішілер біз болғанда, біз бұлдырабыз дейесі келе. Бұлдырабыз дегенін, хамзе абай, мұна не үшін өліс әліге қадер тоқтар кішісі космосқа ұшмады? Мұның енді біріншіден саяси себебі бардыр. Шынки татар халқын, татар егітлерін алға ұздырға бейг атлығып тұрмайлар. Шыңа көр әйтелер бетін, бір мәзәкті сүйлелер Хрущев жүрткен емішті, Гагарин деп, Гагарин елғы шағынаған татарин деп, шыңнан еткен аны кері бір қызып әйткен. Шыңа көр әмінің сібір саяси яғы. Екінші яғы мұнда біздің Марс Рафиков болған космонавтлар атырадында. Міне, аңа енді біз бейк шанған болыр еқті, әмә ол қарбешастан шетке шығып кете, нендер тәртіпсіздік қыла, хәм аны текшірелер, хәм шыннан үшін отрядлар шетлерстірелер деген сөз бар. Әмә екінші яғы да бар, ол аның семьяда бекті тұрықлық болмай, қатыны білен сөзге кірелер.
айрылышалар. Демек, милетіне қорап қына түгіл, әкішісіне қорап. Әкішісіне қорап аңсы да барайын. Татарлар дегенде, әлбетті, Татарстаннан барған кішілер бар, әмі татарлар тұрында сөз ерткен уақытта космосқа шырған тұлшылар арасында олар байтақ. Бұлған бетенде, мені әйтіп кетірек керек, Гагарин білен бірге, мені Марс Рафиков сіз әйткен, сонырақ түрлі шырларда Рафаил Закиров, Зуфер Габдулин, Әнсер Шарифидзинов, Марс Фатхулин, Зиядин Абузеров, Урал Нуриев, Наил Саттаров, Урал Саттаров, Рафаил Муртазин, хам Руслан Мухаммад Рахимовлар космонавт болырға тілеп, өзлерін сынап қорағандар. Әмі түрлі сәйіпләр орқасында барып шықмаған әліге, дейесі келе, жылай бәр. Әмі мені шушы Гагаринны ұшышқа жіберуде біздің татарлар байтақ күш түккенлер деп айтасы келе. Мені олар арасында болған Никон Егоров, ол Жуковский есімдегі академияда оқытқан, политэкономиядан оқытқан, Гагарин аның тіркімінде болған. Мені шушы кіші турында біздің мені бұл китапта бар, әмі мені көптен түгілгіне біздің Кремльдегі Бейік Ватан Соғышы музейі, мемориал музейі жетекшісі Михаил Черепанов, мені шушы Егоровның тігі соғышта жинген үшін берілген ордендарының тасвирламасын тапты. Мені шушылар да біздің Мәдени Жұмға газетісінде көптен түгіл шағылыш тапты. Аннан соң мені Гагаринді бітәлі үшірттен қаршылағанда татарлар болай, екі татар егіті Арша районынан, шуларының бірсі мені Данил Саляқов, ол бүгінкінде әтінеде яшы, ішен сау, әлі мені аның янына барыға, қатирелер ұтаққашырға сұң түгіл. Яқшы, мені, мен әзір барыға. Халил бай, сіздің мені көрем китабығызына олыпта келген сіз береге, сіздің «Космос вас зовет Жихангиры» деген китабығызына мені нәрсе әттергіш болды язырға шушы китапна? Шынан да, бұл китапна мен өзім үшін яза башлаған ем, әлбәтті. Аннан сон мені Кемсәлім Шакиров білен бірлікті бірләшіп, біз бұл китап шынан да татарлар тұрында мәлімет керектір деп, біз аны жия башладық мақсус. Мында біздің елінікі қам дүния көлем мені космонавтика юнәліші тарихы нешек барған, шоның тұрда да язып кеттік біз. Қам шыннан да 400-ләп татар фамилиясы бар мында, фотографиялар бек көп. Әйтіп кетсәк енді шыннан да қызғанышқа қоршы бұл китап біздің мәктеп библиотекаларына ләге алмай. Ә татарша бар мысын бұл китап? Біз мұны татарша башлаған ек, әмі ләкен бізге әйттілер, сіз русша язығыз. Татарша... Бар кішіге де аңлашылыр үшін әліге шылай бет. Әйе, татарша языға керек, әлбәтті. Біздің тамашашыларымыз да қызық сыныр, мұны менімше татар кішілеріне түлі. Хәмі бар кішілерді космос білен қызық сынатыран хәр бір кішіде оқырға тиеш, Хамза бұның шылай китаплар алып келген. Бұл китап қалекмеген әлі, келешек тәлігешек деген, дәулет үшін деген, ғилметтен деген біздің ғалимымыз бар. Ол мұна екі китап шығарды, әлі сүнгі вақыттығына. Заманында ол біздің қайыны тәмамлаған, әм мұна Королев, конструктор Королев жіберген мұнда вәкелдер, қайыдан 80 кіші арасындан 3 кішіні сайлап алғанлар, шоларының бірсі Апас районының мұна татар шіркенінің ғилметтен абай, ол шушында барып өләгіп, 83 яшына қадыр ішілеген. Қазір енді де ол вақытым жоқ еді, мұна қазір вақытым көп еді, китаплар язам дей. Мұна ол китапны біздің Альберт әфенді құрады, мұны да бұлайғына оқып болмайды, қолға карандаш алып, сіз осынасыз бұл құрға керек дей. Хәм, бізді құра бұтырушы, еш бұл вәкелері де, менімше, қызық сұнышылары бек көп бет, олар үшін де, менімше, язып қойырлар, шушы китаплар олар сатуда бар мұсың? Сатуда Мәскеуде енді, Мәскеуде. Альберт әфенді, мұна біз сөйлеше башладық қазір шәхесілер хақында, емі? Сіздің бет ұқышыларығыз орасында да олар бойттақ, шүші үлкеде үш етуші. Кімлеріні бүгін санап кеталасыз? Біз енді авиация институтында мұна Сергей Павлович Королев, Валентин Петрович Глушко ашқан кафедрада шлейбіз. Ол кафедр мұна шол космос системаларын бұлдыру тұрында. Шли шул космос системаларын бұлдыру үлкәсінде шлеуші инженерларын әзірілер. Біз мұна шул инженерларын әзірлеп, түрлі үлкелерді ол фәнни еш білен шоғырланайлар. Космоста, айтек, менім аспирант Бекмушев Айдар, ол Әлмет районынан. Ол бізді аспирантурыны бітіріп, қазір Юрий Алексеевич Гагарин есіміндегі космонавтлар өзегінде космонавтларыны ұшарға үйреті. Ол өзі де ұшарға қиялланы. Ол ұшарға әзірлеу үшін анда бек зұр сәлемелік керек. Қазіргі уақытта ол оларыны үйреті. Ол оларыны ұтыртып, прямо Байконурға барып, космодромнан ұтыртып жібере, қоршы ала.
Міне шондай кадрлар әзірлейбіз. Ол авиация институтының біздің кафедры, шол Сергей Павлович Королев бізде оқытушы болып ішіледі, Глушко Валентин Петрович кафедры мүдірі болып. Міне шондай кішілер. Хәм әлбәттә, минемчә, Айдар хакында да без әле тагын ишетербез дип уйлыйм. Андый кешеләрне белергә кирәк. Бүгенге көндә шушы эштә хезмәт куючы кешеләрне шулай бит. Хәм әлбәттә, бу вакытта әйтеп китәсе килә, безнең шушы өлкәдә эшләүче кешеләр арасында бит тагын танылган, дөнья күләм танылган кешеләр дә бар. Кемнәрне хәлләп әйтеп китә аласыз тагын? Мин берничә шәхеснең генә әйтеп китер алдыннан иң беренче Мене Альберт Габдулбаевич Саттаров турында, узе турында айтасым келе. Ол біздің бүгінгі күнде бірден бір специалист деп айтсак та дұрыс болар. Шушы лазерный двигательлер бойынша, оның статьялары Америкада да бек, журналларында да печатлене, оның фикіріне дүния көлем ғалимлер мұражағат еттелер. Шуңа көре біз өзіміз арада яши тұрған, ішлей тұрған кішілеріне де көре білерге керек деп айтам. Енді тарихқа шушы күнде көз салсақ, біздің бірінші шират біз іске түше біздің Сагдиев Роальд Зиннурович. Ол Советлар Союзы шырында бетінде Институт космических исследованиінің директоры еді. Шуңнан соң бүгінгі күнде міне ұзған елні Нобел лауреаты на номинацияға кірген шәхісінде Сүнеев. Рәшта бай, Сүнеев хақында сөйләшу бізді, біз әлі дауам етір біз рекламадан соң, ярай ма, бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында турыдан тұру эфирда таяуны нұқтасы тапшыру, біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдында біз енді Сагдиев хақында айтып кеттік, енді Рәшит аға Сүнеев тұрында да айтып кетсегіз еді. Рәшит Алиевич Сүнеев, ол фундаменталь мәселелер білен шығылләне, Роальд Зиннурович Сагдиев та, олар жиханның барлыққа келуі. Ғымымен, мәне, нешек жихан барлыққа келген шол фундаментал вопрослар, мәселелеріне білен олар шығылләнелер. Бүгінгі күнде олар көп вақытларын Сагдиев Роальд Зиннурович Америка құшмаштатларында, Рашид Алиевич Сүнеев ол Германияда үшін башқара. Әлі Қазанға да қайтып келген ұшылай бе? Қазанға да қайталар, біз әйтірге керек, мұна Фәннер Академиясы, біздің Татарстан Республикасының Фәннер Академиясының алтын медалләрі ең бірінші Роальд Зиннурович Сагдиевқа, қам Рашид Алиевич Сүнеевқа тапшырылды. Мұна, Юсуф Абай, әлі біз академиклардан көшеге әлі музейға, мұна сіздің музейіңізді әлігі кішілер тұрында мәғлімет алырға бола ма? Космонавтика, бірден бір космонавтика музейі аңлау бұша, шылай ма? Әйе, бізді Татарстанда бірден бір космос музейі. Әлкей районда ол қашқа? Әлкей районда, әйе, әлкей районда. Ол менің үшін дірескен әйткендердегі ола бәқілді де деп санайым. Мен редакцияда іштедірейім. Глава администрации президент Михайлович Давлетшин и глава исполком председателя Мини Хазарыга глава Никошин Александр Федорович. Хазар, бір минут. Юсуп Гали, а вы алынары бұл музей ішіне дей. Хазар, не деп аптырап жергенде, көршеден бір егіз әте, мұнда қытқаны американец қалдырғаны визитный карчық қызын дей. Шынаға шалтыратады дей. Мен қазір шалтыратаманларға әтем, Анатолий Яковлевич, если в доме вашего прадеда построим музей, что она это скажет, окей, буду помогать. Она не мне не говорит, что надо. Я без нарисовала, без нарисовала. Ага, буду помогать ей. Киттим Москве, и он меня ярдамит космос музеем болдырға. Мәгіне нәседе, туғыз доктор наук работающий в области космоса әлкеден. Мені бірсі Анатолий Яковлевич Михеев. Ол мені директор американской аэрокосмической компании, ол Роскосмос, американский космос набірләштірі. И шында мені Урал Нұрый Закеров сонда әттілер бетінде, ол мені әлкейден, ол доктор наук мені испытание космической техники. Шул әлкей жекетінің фотоаппараты бұран аппаратның сторон алуынан фотоға шергенлер. Мені екі. Аннары Сәғид Абы Латыпов. Әлкейден мәуліше ауылынан. Ол мен разработчик программаны бұранлардың бірсі. Ол не қатнашқан мені, ол Санкт-Петербургта, біздің шақырдылар Питерға. Анна бірді бұранның мені ертетілген, управлений мені бұранның бізді музейде сақлана.
Биреп жибердилер. Юсуф абай, бу бит шок каткыч мәгълүматлар һәм тамашачылар да буларны күп кенә күбесе беренче мәртәбе ишетәдер. Менә турист буларак алар килергә мөмкинме сезгә? Мөмкин генә түгел, без аларны шатланып кабул итәбез. И алар килеп тә торалар, Чистайдан. Менә бүген әле бүген менә Молодец Ландыш мәгариф журналыннан оештырдылар космос глазами детей. Бөтен республика районнарының балалары рәсемнәр ясап, 150 бала, менә теге 15 районнан безнең районга җыелдылар. Без менә Абитка кадәр шуны аларны шуны уздырдык, аларга номинациялар бердек. Сабый балалардан 1-нче класстан тутанып 10-нче класска кадәр балалар катнашты. Анда 150-дән артык. Димәк, күбесенчә балалар сезгә килә, шулай бит? Балалар да, олылар да, бөтенесе бездә бит. Моннан нигә Татарстаннан гына түгел, Самарадан да киләләр, Ульяннан да киләләр. Мин уйлыйм әле бүгенге тапшырудан соң, Юсуф әфәнде, аларның саны бермә бер артачак. Чөнки әле тапшыру кысаларында барысын да сөйләп бетереп тә булмый. Ә монда килсәгез, әлбәттә, тәфсилләп барысын да сөйләтеп, күрсәтеп, сез бирәсездер, шулай бит. Бүген Амур өлкәсендә җиткерелүче Восточный космодромында татар кешеләр дә байтак дип ишеттек без. Рәшит Корбангалиевич, шул исәптән сезнең студентлар да. Әйе, без шулай дибез, без космоска җыллар тезебез. Деп әйтәбез, без инде 2014 елдан башлап эшлибез, уңышлы эшлибез, беренче, икенче урын алабыз, егетләр акчасында яхшы гына эшләп кайталар, һәм менә шундый мөһим төзелешкә катнашу да аларның өчен бик мөһим. Алар инде үзара келәләр, матур эшләсәк, без инде космоска чыгабыз дип сүз бирделәр, диләр. Күпме соң алар? Менә нәрсәләр белән шөгыльләнәләр алар анда? Студентлар саны төрлечә була, шул бер 30-дан 50-гә кадәр һәм иң инде беренчедән шул бетон эшләрен алып баралар инде. Әле инде иң мөһиме шундый урыннарны бирмиләрдер инде, ләкин менә алай да аларның квалификациясына карарлык шундый эшләр бар алар эчендә. Нинди зур тәҗрибә студентлар өчен бу бит инде тарихи вакыйга, шунда катнашырга, балаларыңа сөйли торган вакыйга, шулай бит. Бүген Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов Мәскәүгә эш сәфәре кысаларында Роскосмос дәүләт корпорациясе генераль директоры Игорь Комаров белән очрашты, дип хәбәр итә Татарстан Президенты матбугат хезмәте. Һәм эшлекле киңәшмәдә Татарстан белән Роскосмос арасындагы хезмәттәшлек нечкәлекләре, шул исәптән шушы Восточный космодромның икенче чираттагы төзелеше мәсьәләләре буенча да фикер алыштылар. Һәм уйлыйм әле студентлар әле тагы да барачаклар. Шулай бит. Өметләнәбез, шулай булачак. Чөнки бөтен кеше дә космонавт була алмый. Менә Альберт әфәнде сез әйтмешли, бөтен кеше дә бара алмый, әмма үз өлешен кертә ала. Кемдер шул биналарны төзи, космодромнар төзи, кемнәрдер аларны шунда җибәрә ала, шулай бит. Һәм әлбәттә, безнең караучылар арасында космонавтлар бик аз, әмма күбесе космос турында уйлаган вакытта, гадәттә ул ниндидер шундый романтик, шундый хисләр тудыра торган бит инде космос. Ә гадәти тормыш белән бәйлелеген әйтеп китсәгез иде, менә безгә нинди файда космоста? Ну, космонавтика гадәти тормыш өчен бик зур файда китерә. Әйтик, космос булмаса, спутниклар булмаса, космоска чыгарылган, безнең телевидение булмас иде. Безне күрүче дә булмас иде, беренчедән. Икенчедән, без әйтәбез инде шул сотовый телефоннар, спутник аркылы эшлиләр. Алар да булмас иде. Хәзер бит телевизор, телефоннардан башка хәзерге тормышны күреп тә булмый. Ул менә шундый зур файда китерә торган өлкә дип атарга була. Мин истәр идем, менә медицина өлкәсендә бүгенге көндә без куллана торган ул одноразовый шприцлар манда, ул теге памперсларма, мы алар бит барса да салфеткалар ул косметический бүгенге көндә кулланабыз без одноразовый. Алар иң беренче шул космик юнәлештә кулланылган эшләр, шулар безнең тормышка керә. Шыннан да космик эшчәнлек дип әйткәндә, космонавтлар ышу ул 1-2 процентны гына ала. Әйе, менә гомум дөнья космик базарын алсак, аның күләме 300 миллиард доллар дип исәплиләр инде экспертлар. Шуларның
міне космосқа космонавтларның ұшуы 1-2 процент қана тәшкел етті. Міне космонавтларның ұшуы дегенде, әлбетте, нихайет сөзіне Фәрит әфендіге бересі келе, шынки біреге жиылғанлар арасында да сұраулар бек көп тұр. Міне біз қиялланушы кішілер тұрында бек көп сөйлейбіз. Хәр бір бола кішкінеден космонавт болырға қиялана. Хәм, я болмаса космосқа ұшырға шулай бет, хатта қызлар да қиялланадыр әлі. Фәрит әфенді, міне сізнің шушы идеяңызды, ойлағыңызды неше қабыл етті? Әйбет, менің қатымның ол космонавтика күнінде туған, шуңа көре. Бүгін аның туған күні. Біз әлбетті, құтлы, біз хан еңгілік әлбетті айтып кетірек керек. Сіз тезден, тамашашылар бұзу аңылашылышылы болсын үшін, тезден сіз космосқа шашақсыз. Шылай бет? Сіз билет алдығыз мойынданды? Менің 11-ші елда контракт ясаған айдым. 14-ші елда бұл біздің компанияның анда зор авария болды, 15-ші елді ашырғайдың де біздің план бойынша. Бек шатланды, мәне 6 апрельде біздің бұл баш испытание болды. Бек зор испытание, ненің біздің испытательный үші ясады. Касма план. Шуан көре біздің де бек шанабыз. Бұл болмаса келесі елге ұшылар болырға тиіс. Иншалла, тілеушілер көп мысың мына космосқа? Турист боларақ үшінші ұшырға тілеушілер? Біздің бүгінгінде алсақ, космоста 500-ге жақын кіші болды. Біздің компанияда 500 кіші жазылған. Аларының 20-сі Россиядан. Фәрит әфенді, сіз бетінде бірінші тотар кішісі боласыз космосқа ұша тұрған. Бұл бетінде шынан да біз мұны сабырсызлық білен күтіп тұра ұшақ біз. Хәм көп кішінің, біздің қорап отырушылардың әлбетті сұрау оянадыр. Қимет мұсың билет туристларға, анда барырға? Нөлләр біле есеплендем ол. Сыр болмаса. Бірінші сонлары 0 түгіл, сонынан 0 әкеді. Соғынлар фикірләшке біз мәне Марысқа шарға жиынабыз. Мәне 2000 кіші бітін жер шарынан жазылды. Списықта шолар аза. Мен де бар, Исабғали әпендігіз. Сіз де бар, Марысқа шығайыз. Алла біз айы-айы. 500 күн анда, 500 күн апыратына. Енді Марысы бұл дияблының свести дейлер бетінде. Алмаға шығыртабыз да, бір айдан қайтабыз. Мәне шулай. Біздің планлар зұрдан. Марысқа үшін бек зұр шығарыға керек аппаратлар космосқа. Қазіргі заманда зұр аппаратлар шығара тұрған космик құрылмалар үйоқ. Оларыны үшіләу үшін хими энергиясын қолланып, түгіл лазер энергиясын қолланып қынашылерге болы. Міне біз шоның үстінде, міне қазіргі уақытта біздің кафедры шоның үстінде үшілей. Қазіргі заман. Шақсан сіз де үшінде үшілай бәді? Нүшіктір жүр шарыңына хисте біз, дүния дегеч. Бір ойлап қарасақ, бізнің 400 миллиард елдіз бар. Біз әлі жүр шарын әйләндік, хәм айға барып қайтып. Бізнің галактикада. Бізнің галактикада 100 миллиардтан 200 миллиардқа қадар. Бітін галактикаларын санасаң 400 миллиард. Шуға көре, келечекте енді мені бұл Марсқа үчу, чыннандандай проектлар бар, хәм... Сіз білесіз, Илон Маск тоже бік зұр үшілер алып бараның көйінші. Шулай ай тирәлі орбиталь станция чығару ол келечек планларда тұрайын. Оның үшін мұна оқшадан тұш сәлеметлік бойынша тек шығырлер көп ма? Ұзақ бара ма? Бұ қазір частны дебізіндіне космические компании, дарби купишли ваши адлар. Аларнын конкуренция зор, шуна куре аларнын технологиялары да хем, аларна тормошкашуру да бик не кызурак баранди. Шуна куре алар ничектер бу мәсәләләр хәлителе башлады. Мене без сезнең өчен һич шиксез җанатып торачак. Без инде хәзер тамашачылар да сезне күрде, беләләр. Сез безне хәбәрләр, безгә мәгълүматны биреп барсыз инде социаль челтәрләрдә дә сез бардыр. Мене космосны өйрәнүдә һәм киләчәктә үзләштерүдә нәрсә таян нуктасы булырга тиеш сезнең фикрегезчә, Хәлифәне? Беренче чират мен уйлыйм, безгә менә барлык илләр берләшергә тиеш. Безнең ярыш бар, әлбәттә. Хәм бұл ярышта Америка құшмаштатлары олда бара. Міне
Фарид Шакерович айтып кетті частный космонавтикада. Ол бірінші шират Америка Кушма Штатлары көрініші енді. Біздің елде частный космонавтика юқ. Болар деп шанабыз, ол керек. Біз қызғанышқа қоршы 553 космонавт бүгінгі күнде, қызғанышқа қоршы біздің Россиядан анда 121 кіші. Біз енді шанып қолабыз, тез арада олға кетіш болашақ деген тілекті, әм сізге Фәрит әфенді оңшылар тілеп, сау болашабыз, есен емін болығыз.